2024-2026 жылдарға арналған кент және ауылдық округ бюджетіне өзгерістер енгізілді. Елді мекендерді дамыту жобасын қараған қалалық мәслихат депутаттары бірінші кезекте атқарылуы тиіс шаруаларға қаражат бөлу мәселесін қолдады. Кент және ауылдық округ бюджеттерінің кірісі қалалық бюджет есебінен ұлғайып отыр. Бұл ретте бюджет кірісін сапалы орындау маңызды. Ол үшін әрбір ауылдық округ пен кентте қоғамдастық өкілдері ортақ мәселелерді алдын ала талқыдан өткізген. Сессияға бірінші кезекте шешілуі тиіс мәселелер жеткен. Сондықтан депутаттар әр ауылдағы маңызды мәселені шешу үшін қаржы бөлуді сұрады. Бұл қатарда көшелерді жаңғырту, жарықтандыру және аяқ сумен қамту, абаттандыру жұмыстарына басымдық берілген. Сонымен бірге электр жарығымен қамтамасыз ету және су айдайтын насостарды ретке келтіру жұмыстары да бар. Қалалық бюджетке бөлінген трансферттер жалпы суммасы 565 259 400 теңге. Оның ішіндегі ағымдағы нысаналы трансферттер 138 671 200 теңге. Нысаналы даму трансферттері 426 588 теңге. Енді бүгінгі күнге кіріс көзі артық орындалуына байланысты ауылдық округтер мен кенттердің кіріс көзін 29 миллиард 1 347 400 теңге көбейтіп жатырмыз. Және бір ғана бізде жылдың басында бос қалдықты бәрі ауылдар мен кент жаңағы жұмсады, қаржыларын тек қана Бибігүл кенті 3 667 000 қалдырған, соны бүгінгі сессияда жұмсауға уақыт қалды. Әр 90 сайын ел алдында есеп беретін депутаттар да өздері көтерген ұсыныстардың қолдау таппағанын жеткізді. Көптің көкейіндегі сауалдардың тиісті бөлімдер тарапынан мүлдем жауапсыз қалғандары да бар. Осы ретте қалалық мәслихат төрағасы мардымды жауап берілмеген депутаттық сауалдарды жинақтап, бөлім басшыларымен бірге талқылау қажеттігін ұсынды. Неге? Қалай? Бұл тиісті шара көру жөнінде қала әкімдері ұсыныс беруі керек. Өйткені, яғни ұсыныстар халық болғанда депутаттар өз ойынан шығарып беріп жоқ қой ұсынысты. Ол халықты, сол жерде тұратын тұрғындарды жылдар бойы мазалап жүрген мәселелерді жинақтап, келесі ішіндегі кезек, яғни өзектілерін, бүкіл сол тұрғындарға қажеттілерін нақтылап беріп отыр. Соған жұмыс істелу керек.